Қайырлы кеш, құрметті көрермендер, ТДК 42 телеарнасында бүгінгі күннің қорытынды жаңалықтары студияда жадыра Жандарбекқызы алдымен аңдатпаға кезек берсек. Қазақстан 2025 жылы жан басына шаққандағы жалпы ішкі өнім деңгейін 46 мың долларға жеткізбек. Облыс әкімі Алтай Көлгінов батыс аймақтың дамуына атсалысқан тұлғаларды қабылдап, Астананың 20 жылдық медалімен марапаттады. Батыс Қазақстан облысы Зеленов ауданының Мичурин ауылында өрттің салдарынан бір отбасы баспанасыз қалды. 65 жастағы зейнеткер Светлана Бирюкованың жағдайын арна тілшілері біліп қайтты. Елорда жаңалығы. Биылғы 7 айда 2 миллион 700 мың азаматтың тең жартысының, яғни 1 миллион 385 мың адамның статусы нақтыланды. Еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрі Мәдина Әбілқасымова бұл жайында үкімет отырысында мәліметті. Ендігі 548 мың жұмыскер еңбек шартын жасады. Олар бойынша міндетті зейнетақы жарналар түсе бастады. 13 мың кәсіпкер өз қызметін ресми түрде тіркеді. 22 мыңнан астам адам азаматтық құқықтық сипаттағы шарт бойынша жұмыс істейтіндер, үй жұмыскері және шетелдік кәсіпорындарда жұмыс істейтіндер ретінде анықталды. 17 мыңнан астам азамат жұмыссыз ретінде тіркеліп отыр. Үкімет жақын арада халықтың жұмыспен қамтылуын формализациялау мәселелері бойынша өзгерістер мен толықтырулар енгізу туралы заң жобасын парламенттің қарауына енгізіп, оның қабылдауын тездетпек. Жұмыссыздық мәселесі жайында толығырақ Әселім Халкен баяндайды. Біздің елде өзін-өзі жұмыспен қамтығандар қатарына бау-бақшасында өскен жемісін, көкөнісін сатып, күн көріп отырғандар, қорадағы сиырын сауып, сүтін сатып, шайынан айыратындар, негере күн көрістің қамын өздері тауып отырғандар жұмыссыз емес, болашақта кәсіпкер болып шыға келмек. Жұмыссыздықпен күрес, өзін-өзі жұмыспен қамтығандардың статусын нақтылау Еңбек министрлігінің бүгінгі басты мақсаты болып отыр. Себебі министр Әбілқасымова осы қызметке келген бетте елбасы өзін-өзі жұмыспен қамтығандардың статусын анықтауды оған нақты тапсырған болатын. Енді міне ағымдағы жылдың 7 айында 2 миллион 700 мың азаматтың тең жартысының, яғни 1 миллион 385 мың адамның статусы нақтыланды. 2 миллион 700 мың адамнан бүгінгі күні 1 миллион 385 мың адамның статусы нақтыланды. Олардың ішінде 548 мың жұмыскер еңбек шартын жасады. Олар бойынша міндетті зейнетақы жарналары түсе бастады. 13 мың кәсіпкер өз қызметін ресми түрде тіркеді. 22 мыңнан астам адам азаматтық құқықтық сипаттағы шарт бойынша жұмыс істейтіндер, үй жұмыскері және шетелдік кәсіпорындарда жұмыс істейтіндер ретінде анықталды. 17 мыңнан астам азамат жұмыссыз ретінде тіркелді. Оның ішінде 84 мың адам әлеуметтік төлемдерді, ал 19 мыңы атаулы әлеуметтік көмек алып отырғандар. 29 мың әйел жүктілікке байланысты есепке қойылған, 8 700 адам 3 жасқа дейінгі баласына күтім жасап отыр, дейді министр ханым. Ағымдағы жылдың 25 тамызындағы жағдай бойынша статусы жоқ халық саны 1 миллион 322 азаматты құрайды. Бұл 2018-19 жылдарға арналған жоспардың 50%-дан астамын құрап отыр. Сондай-ақ министр жұмыс іздеушілер мен жұмыс берушілер үшін электронды еңбек порталы жұмыс істеп жатқанын еске салды. Ал салық төлеуден жалтарып жұмыскердің жалақысын конвертпен беретіндер қатаң бақылауға алынбақ. Электрондық үкімет порталы, халыққа қызмет көрсету орталығы мен кол орталықтар арқылы жаңа рәсімдеу каналдары жасалып енгізілді. Әрбір өңірде тікелей желі құрылды. Оған жұмыс істейтін азаматтар жұмыс берушілердің еңбек шартынсыз жұмысқа мәжбүрлеу және конверттер арқылы ақы төлеу фактілері туралы хабарлай алады. Еңбек министрінің есебін тыңдай келе үкімет басшысы өңірлерде бұл мәселеге қатысты жұмысты жандандырып, халықты жұмыспен қамтуға қатысты заңнаманы көпке созбай парламентке енгізуді міндеттеді. Дегенмен де жұмыстар қарай жалғастырып жандандыру қажет. Бұл негізінен жергілікті өңірлердің басшыларының жауапкершілігіне жатады. Ең басты біздің мақсатымыз ол әрбір азаматты еңбекке тарту. Жақын арада бұл мәселе заң жобасымен парламентке мәжілісіне енгізілетін болады. Мадина Ерасылқызы парламентте заң жобасының өтуін жылдамдатуды қамтамасыз етуді сізге тапсырамын. Бұған дейінде Мәдина Әбілқасымова 1,5 миллионға жуық азаматтың статусы нақтыланғанын мәлімдеген болатын. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ілиясов, ТДК 42 телеарнасы, Астанадан.
Қазақстан 2025 жылы жан басына шаққандағы жалпы ішкі өнім деңгейін 46 000 долларға жеткізеді. Еліміздің бас экономисі Тимур Сүлейменов осылай деп сендіреді. Министр үкіметтің селекторлық отырысында Қазақстанның 2025 жылға дейінгі стратегиялық даму жоспарының картасы әзірленгенін айтты. Басты мақсат 2025 жылға дейін 30 дамыған елдің қатарына кіру үшін адамдардың өмір сүру сапасын көтеріп, экономиканың сапалы және тұрақты дамуына қол жеткізу болып отыр, дейді Сүлейменов. Ұлттық экономика министрінің болашаққа болжамы жаман емес. Тимур Сүлейменов уәде еткенде елімізде 25 жылы жан басына шаққанда жалпы ішкі өнім деңгейін 46 000 долларға жеткізсек, қазақстандықтардың өмір сүру сапасы жақсарып, экономикалық ынтымақтастық және даму ұйымы елдерінің қатарынан көрінеді екенбіз. Ағымдағы жылдың басында мемлекет басшысы елдің 2025 жылға дейінгі стратегиялық жоспарына қол қойғанды, енді үкімет жатпай тұрмай осы стратегияда міндеттерді орындауы тиіс. Дамыған 30 елдің қатарына кіру үшін экономиканың орта есеппен жылына 4,5-5% кемімес деңгейіндегі өсімін қамтамасыз ету қажет. Бұл үшін экономиканың орта есеппен жылына 4,5% кем емес деңгейдегі өсімі жоспарлануда. Бұл Қазақстанға 2025 жылы жан басына шаққандағы жалпы ішкі өнімнің деңгейін 46 000 долларына дейін өсіруді қамтамасыз етеді. Жоспарланған өсу қарқыны қойылған мақсаттарға қол жеткізудің қажетті шарты болып табылады. Жалпы ішкі өнім өмір сапасын азаматтардың әл-ауқатын өмір сүру деңгейін және қоршаған ортаға келтірген зиянды толығымен көрсетпейді. Әлдеқайда дамып кеткен елдердің қатарында болу үшін тиімді ұлттық индикаторлар көзделген. Жалпы ішкі өнім өмір сапасын азаматтардың нақты әл-ауқатының деңгейін және қоршаған ортаға келтірілген зиянды толығымен көрсетпейді. Осыған байланысты 30 дамыған елдің қатарына кіру жолындағы прогресті өлшеу үшін және қойған мақсаттарға қол жеткізу үшін халықтың өмір сапасын және экономиканың даму сапасын көрсететін түйінді ұлттық индикаторлар көзделді. Еліміздің бас экономисінің оптимисті ұстанымына сенетін болсақ, алдағы 7 жылда Қазақстанның экономикасы шарықтап кетпек, елде жұмыссыздық жойылып, шағын және орта бизнестің экономиканың дамуындағы үлесі артып, халықтың өмір сүру сапасы артады. Ал шалғай жатқан ауылдардың жай-күйі, жұмыссыздар проблемасы, айлығы күнделікті тамағынан артылмайтын қазақстандықтардың күнкөрісі, баспанаға зәру болып жүргендердің мәселесі шешіле қалса, бұл болжамға сенбеске амал жоқ. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ілиясов, ТДК 42 телеарнасы. Астанадан. Облыс әкімі Қазақстан Республикасының Конституция күнімен құттықтады. Мерекелік жиын барысында ел еңбегі үшін, өңірдің дамуы үшін елеулі еңбек еткен жандар Астананың 20 жылдық медалімен марапатталды. Ата заңымыздың торқалы мерейтойына арналған салтанатты шара туралы толығырақ келесі бейне қайтарды. Ата заңымыздың торқалы тойына орай ұйымдастырылған салтанатты жиынға өңірімізде қызмет жасайтын шенді шекпенділер мен еңбек ардагерлері қатысты. Жиында сөз алған облыс әкімі еліміз үшін, тәуелсіздік үшін ең маңызды құжат саналатын ата заңымыздың мән маңызына тоқталып, өңіріміздің ілгері дамуын жіп кетісті. 20-шы ғасырдың аяғында алған тәуелсіздіктің арқасында бүгінде қазақ елін күллі әлем танып, Қазақстанның даму жолын мойындап отыр. Қазақстандықтарды толғандырған мәселелер біртіндеп өз шешімін тауып келеді. Мәселен, Қазақтың соңғы хандығы орналасқан Бөкей Орда ауданына келер 3 жылдың ішінде 330 шақырым жерге тақтайдай жол төселмек. Бұл да тәуелсіздіктің жемісі мен жеңісі. Халқымыздың татулығы мен тұрақтылығы нығайды. Ынтымағы жарасқан Қазақстан халқының қарымды істері бүгінде көп елдерге үлгі. Мұның өзі біздің ата заңымызда бүкіл адамзаттық құндылықтар мен өркениеттік игіліктердің қамтылғанын айғақтайды. Конституция мызғымас мемлекетіміздің алтын қазығы болғандықтан баршамыз еліміздің бүгіні мен болашағы үшін ата заңымызды құрметтеп, қорғап және маңыздылығын жоғалтпай сақтауға тиіспіз. Ата заңымыздың құрметіне арналған жиында елбасының жарлығымен түрлі жылдары ел дамуы мен гүлдену үшін қызмет жасаған еңбек ардагерлері мен еңбек жолы көпке үлгі боларлықтай азаматтар Астананың 20 жылдық мерейтойына арналған медальмен марапатталды. Салтанатты жиында сөз алған тұлғалар ата заңның үстемдігін, оның құдіретін тілге тиек етіп, жүрек жарды құттықтауларын жеткізді. Елбасымыздың сара жолымен мемлекетімізде, әр өлкемізде болып отырған қазіргі жағдай халқымызға өте танымал. Кеше ғана
парламент мәжілісінің депутаты Өтеміс Шавхат Әнесұлы мен Жанғала ордаларына барып қайттық. Орданың бір кездері еш уақытта газ, су бармайды деген ауылдарына, шағын ауылдарына дейін қазір ауыз су мен газ жеткізіліп жатыр. Тек биыл ғана орданың 12 ауылына газ барса, 4 ауылына ауыз су барады екен. Бұл елбасымыздың сара саясаты. Елімізде алғаш рет конституция 1993 жылы 28 қаңтарда қабылданған болатын. Қазіргі қолданыста жүрген ата заңымыз 1995 жылы 30 тамызда жалпы халықтық референдум негізінде қабылданып, 42-тің 5-і күні өз күшіне енді. Ажар Хамитова, Ербол Аманшин, Рустам Жұмашев, ТДК Грек телеарнасы. Батыс Қазақстан облысы Зеленов ауданының Мичурин ауылында өрттің салдарынан бір отбасы баспанасыз қалды. 65 жастағы зейнеткер Светлана Бирюковадан бөлек бұл үйде 5 адам тұрады. Азаматша үйін біреу әде өртеп жіберді деп күдіктенеді. Себебі алға шатырдан бір нәрсенің жарылған естіген. Қазіргі кезде іс ішкі істер органына жолданған. Әзірге отбасы төбесі шұрықтесік жартылай жанып, қираған үйдің қабырғасын пана тұтуда. Осы жағдайға байланысты үйлерін салқын түскенше жөндеп алуға биліктен пайызсыз несие беруді өтініп сұрап отыр. Вот здесь был взрыв, там чердачный вход, и там был взрыв, и был очень сильный огонь, и сразу пошел туда. Мичурин ауылының тұрғыны Светлана Бирюкова сол күнгі жайтты әлі ұмыталар емес. Көз алдында үлкен үйі өртеніп, күлі көк кешқаны өзегін өртейді. Таңғы уақытта оттың қалай тұтанғаны көңіліне күдік ұялатқан. Әйел шатырда бір нәрсенің жарылған даусын естіп, сыртқа жүгіріп шығады. 2018 жылдың 22 тамыз күні күндізгі сағат 9:30 шамасында департаменттің кезекші бөлімінде Зеленов ауданы Мичурин ауылы Энгельс көшесінде орналасқан 11-ші үйде өрт болып жатқан жөнінде хабарлама келіп түскен болатын. Аталған өрт оқиғасына 4 бірлік техника мен 8 жеке құрам жұмылдырылды. Өрт сағат 11:00 толықтай сөндірілді. Қазіргі таңда өрттің шығыны кінәлі тұлға материалдық шығын есептелуде. Қызыл жалын 2 сағатта үйдің сау тамтығын қалдырмаған. Қазір отбасы лекерге келетін бір бөлмеде түнеп жүр. Асхананың төбесін салафанмен жауып, жауынан қорғану үшін үстінен қаңылтырдан шатыр құрып қойған. Пламя было очень высокой температурой. Жоғары температуралы жалын болды. Жарылған жердегі төбенің суы әлі кеткен жоқ. Өрт сөндірушілер келген кезде ол опырып ішке құлады. Үйдің ішіндегі барлық қажетті дүниеміз жанып кетті. Мен жетім қызбен төбесі лекерге келетін бір бөлмеде қонып жүрмін. Үйімді қарауылдаймын. Мен маған үй алып берсін демеймін. Мемлекеттен сұрайтын жалғыз көмегім осы үйді қайтадан жөндеп алуға қол ұшын берсе екен. Бірге тұратын кішкентай қыз үйге 18 жасқа толғанда пәтер алғысы келеді. Мен 9 бала туған көп балалы анамын. 4-теуін жер қойнына тапсырдым. 2 жыл бұрын кішісі мотоцикл апатынан қайтыс болды. Қызым 33 жаста, неден екені белгісіз. Жағдайы күрт нашарлап, жедел жәрдем шақырып, 20 сағат комада жатқаннан соң о дүниелік болды. Ұлымды Ресейде өлтіріп кетті. Ал тағы бір ұлымның диагнозын дұрыс анықтай алмады. Соның салдарынан ол да қайтыс болған болатын. Светлана Бирюкованың ұлы үйді өз күшімен қалыпқа келтіруге тырысуда, бірақ көпті көрген азаматша қанша тыраштанса да отбасының бұған қауқары жетпесін біледі. Кәсіпкерлердің бірі құрылыс материалдарымен көмектескен. Мичурин ауылы әкімдігі арнайы акт жасалған соң 120 мың теңгедей қаржылай көмек көрсететіндерін мәлімдеді. Тілсіз жаудан зардап шегіп шарасыз отырған Светлана Бирюкованың отбасына қол ұшын созамын дейтін жандар болса 8 778 148 35 телефон нөміріне хабарласуына болады. Айта кетейік, Батыс Қазақстан облысында биыл 247 тұрғын үй секторы өртке шалынып, 5 адам қаза болған. Жалпы келтірілген шығын 5 миллион жарым теңгені құрайды. Эльмира Рахмешова, Нұрлан Қонашев, Александр Грабрев, ТДК 42 телеарнасы. Аз қамтылған және көп балалы отбасыларға көмек көрсететін мектепке жол акциясы жалғасуда. Бүгін Қазақстан мұсылмандары діни басқармасының Батыс Қазақстан облысы бойынша өкілдігі және орталық мешіт қызметкерлерінің ұйымдастыруымен қайырымдылық акциясы өткізіліп, 200 бала мектепке қажетті құрал жабдықтарымен қамтамасыз етілді. Толығырақ тілші тарқатады. Жыл сайын діни қызметкерлердің бастауымен жанашыр азаматтардың қолдауымен 500-ге жуық оқушы мектепке дайындалады. Осы орайда мектепке жол акциясы бұл орталық мешіттен бастау алды. Мектеп құралдарын
үлестіріп жатырмыз. Біздің бұл жерде ролымыз, мешіттің ролі сол меценатпен халықтың арасында көпір болу. Мектепке жол акциясы қала мешіттерінде дәстүрлі түрде қолға алынатын шаралардың бірі. Яғни орталық мешіт 5 жыл көлеміндегі уақыттан бері жүрегінде иманы бар қайырымды жандардың қолдауымен жетім жесір көпбалалы отбасыларға қашанда көмек қолын созып келеді. Осы балалар біздің Қазақстанның келешегі. Осы балалар мектептен бастап білім алады. Осы білім оларға фундамент сияқты, енді келешекте үлкен бір көмек болады. Осы біздің қазақ халқымыз мықты болсын деп, күшті болсын деп, абыройлы болсын деп, білімді, ақылды болсын деп осындай қолдаймыз біздер, осындай акцияны қолдаймыз. Берсең балаға бер демекші, жанашыр жандардан көмек алған отбасылар ризашылықтарын былайша білдірді. Екі балам бар, ал екі балам өсіріп, енді аман есен, Құдайға шүкір деп өсіріп отырық. Жақсы оқып, балдарымыз енді жақсы болсын. Енді үкіметтің несі бойынша, енді халықаралық әлеуметтік жағдай қорғалып, енді мешіттен дені сау болсын, оқысын деп. Енді халықтың жағдайын жақсап атқандарға, мешітке де үкіметтің қолдауы бойынша жасап атқандарына рахмет айтамыз. Орталық мешіттен бастау алған игі шара қаладағы басқа діни орындарында да өз жалғасын тауып, алдағы уақытта қала бойынша жалпы саны 500-ден астам баланы қамтамасыз ету жоспарлануда. Ал кешегі өткен Құрбан айт мерекесінде де 500 отбасыға көмек қолы созылыпты. Айнұр Төлеуғалиқызы, Манарбек Кушалиев, Рустам Жұмашев, ТДК ақпарат телеарнасы. Облыста күзгі қысқа аңшылық маусымы биыл қыркүйек айының бірінші жұлдызынан басталмақ. Енді ақпан айының 15-не дейін нақты белгіленген аумақтарды аңдар мен құстарды атуға және аулауға рұқсат. Рас, талап күшейтілген тұстар да бар. Мәселен, заң бұзғандарға салынатын айып мөлшері артқан. Мысалы, елікті заңсыз атқандар 25 айлық есептік көрсеткіш көлемінде айыппұл төлейді. Сонымен қатар, қоршаларда арнайы қорғауға алынған территорияларға рұқсатсыз кіргендер де жазадан құтылмайды. Әрбір аңшы өзімен бірге аңшы куәлігін, өзімен бірге алып жүрген қарудың рұқсатын және аңшылық субъектісін арнайы жолдамасымен бірге болу керек. Олар болмаған жағдайда әкімшілік кодекс бойынша арнайы 382 бабымен жазаға тартылады. Және сонымен қатар айта кететін жайт, тұяқты жануарларды аулауға шыққан кезде міндетті түрде қорықшының қатысуымен бірге жүргізілуі тиіс. Және осы аңшылық субъектісінің жолдамаларын қорықшылардың орналасқан аумағынан және Орал қаласындағы магазиндерден, атап айтқанда турист, оружейный двор, рыболов дүкендерінен сатып алуға болады. Батыс Қазақстан облысында жастар отанға деп аталатын дәстүрлі жоба бастау алмақ. Жастар лагері 29 тамыздан 1 қыркүйек аралығында оздырылады. Лагердің биылғы тақырыбы рухани жаңғыру, цифрлы Қазақстан бағдарламаларын жүзеге асыруға жастардың өз-өздерін дамытуына арналады. Биыл 19 шілдеде жастарға қызмет көрсету сапасын арттыру мақсатында жастарға қызмет көрсету орталығы ашылды. Орталыққа келген жастардың сұрақтарын тез шешу бағытында құжат жинау рәсімін жеңілдету үшін бір терезе қағидаты өз-өзіне қызмет көрсету бұрышы ашылды. Жастар отанға лагері Евразия туристік базасында өтеді. Жастар отанға деп аталатын акция өтуде. Бұл барлығымызды біріктіреді. Тек қана демалып қана қоймай, жастар бір жерде оқу курстарынан өтеді. Бұл лагерде тренингтер, интеллектуалды бағдарламалар, дискурстар бар. Республика бойынша жұмыс жасайды. 29 тамыз күні біз осы лагерді ашамыз деп жоспарлап отырмыз. 3 күн бойы лагер жұмыс жасап, 1 қыркүйекте жабылатын болады. Жастардың белсенділігін арттыруға арналған шараға 120 жас қатысады деп күтіліп отыр. Соның ішінде Маңғыстау, Атырау, Ақтөбе облысының жастары, Батыс Қазақстан облысының 12 аудан жастары, жастар ұйымдарының мүшелері, жоғарғы оқу орындарының өзін-өзі басқару ұйымдары. Лагердің мақсаты жастар арасындағы жаңа қазақстандық патриотизмді қалыптастыру және ұлт жоспары 100 нақты қадамда айтылған құндылықтарды насихаттау. Тағы бір жоба жұмысшы жастарға арналған шара. Кәсіпорындардағы, мекемелердегі, зауыттардағы жастардың басын қосып, осындай спартакиада өтеді, 7 спорт түрінен өтетін болады. Негізгі мақсаты, жаңа айтқандай, олардың денсаулығын сақтау, өзінің спорттық шараларға тарту, сонымен қатар олардың қоғамдық шараларға арналасуына жағдай жасау болып табылады. Жастар отанға жастар саяси лагері 2008 жылдан бастап Жас отан жастар қанатының бірінші съезіндегі Қазақстан Республикасының президенті Нұр отан партиясының төрағасы Назарбаевтың тапсырмасымен жыл сайын өткізіледі. Лагердің биылғы негізгі тақырыбы елбасының болашаққа бағдар рухани жаңғыру атты мақаласы болмақ. Эльмира Рахмешова, Нұрлан Қонашев, Александр Грабрев, ТДК Қырғайка телеарнасы.
Батыс Қазақстан облысы бойынша 4539 адам нашақорлық пен алкоголь дерті бойынша есепте тұр. Бұл 2018 жылдың көрсеткіші. Сала мамандары өңірімізде аталмыш кеселге шалдығып есепте тұрған жандардың қатары сиреп келеді дегенді айтады. Мәселен, өткен жылы 700-ге жуық азамат нашақорлық дерті бойынша есепте тұрса, биылғы жылы науқасқандардың саны 461-ге қысқарыпты. Ең сорақысы солардың ішінде 2000-ға жуық нәзік жанды адам бар. Дәрігерлер нашақорлық дертінен сауығу үшін әлемдік тәжірибені кеңінен қолдану арқылы есірткі тәуелділігінен арылуға болады дейді. Нашақорлыққа шалдыққан адамдар 5 жылға дейін есепте тұрады. Маскүнемдікке шалдыққан адамдар 3 жылға дейін. 3 жыл өз еріктерімен біздер өз еріктерімен емдеу келеді біздерге. Мына поликлиниканың жылдамасы бойынша өз еріктерімен өз маскүнемдіктен нашақорлықтан айығам десе, біз енді көмек көрсетеміз. Мереке күндері сыйлық іздеген жандарға мечта дүкені кезекті жеңілдіктер науқанын жариялайды. Бұл науқан еліміздің конституция күніне орай ұйымдастырылып отыр. Арзан бағалар науқаны 30 тамыздан бастауын алып, 4 күнге жалғаспақ. Заманауи техниканы қолжетімді бағамен сатып алудан қапы қалмаңыздар. Көптеген жанның талғамынан шыға білген мечта дүкені конституция күніне орай кезекті жеңілдіктер науқанын жариялайды. Жеңілдіктер дүкен сөресіндегі барлық тауарларға арналып отыр. Дүкен сөресіндегі тұрмыстық техниканы, ұялы телефондар, ноутбуктер, кір жуатын машиналар мен салқындатқыштарды сатып алу мүмкіндігінен қапы қалмаңыздар. Жеңілдіктер тамыздың 30-нан басталып, 4 күн бойы жалғаспақ. Тауардың баршасында бөліп төлеуге де болады. Уважаемые жители и гости города, құрметті қала тұрғындары мен қонақтары, мечта дүкендер желісі конституция күніне орай жеңілдіктер науқанын ұйымдастырады. Жеңілдіктер науқаны 30-нан басталып, 4 күнге жалғаспақ. Тұрмыстық техниканың алуан түрін сатып алудан қапы қалмаңыздар. Біз сіздерді асыға күтеміз. Мейрамдарыңыз құтты болсын. Мечта дүкендер желісі сіздерді Құрманғазы көшесі 69 мекен жайында орналасқан Азизі сауда үйі мен Сырымдатов көшесі 11 мекен жайында асыға күтеді. Мечта бұл армандар орындалатын мекен. Шахарымызда қала күнін атап өтуге 9 миллион теңге қаражат жұмсалмақ. Бұл жөнінде өңірлік коммуникациялар қызметінде өткен брифингте Орал қаласы әкімінің орынбасары Мирболат Нұржанов мәлім етті. Мерекелік шаралар 3 қыркүйектен бастау алып, 15-ге дейін жалғасады. Қазақстан эстрада жұлдыздарының қатысуымен өтетін концерт 8 қыркүйек күні сағат 20:00-де Петр Атаян атындағы алаңда өтеді. Кеш қонақтар танымал актер Тәуекел Мүсілім, эстрада жұлдызы Айдана Меденова, Олжас Абай қала тұрғындарына мерекелік ән шашуларын арнайды. Мерамды тойлау 3 қыркүйектен басталады. Дина Нұрпейісова көшесінің бойында Ақжайық шеберлер қаласы атты көрме ашылса, сағат 18:00-де Жайық өзені жағалауында Жайық сазы дәстүрлі 11-ші фестивалі өтпек. 3-8 қыркүйек аралығы Қазақ киносы апталығы деп жарияланып отыр. Қазақ фильм туындылары Гагарин кинотеатрында көрермендерге тегін ұсынылады. 4 қыркүйекте Қадыр Мырзалин атындағы өнер орталығының амфитеатрында қала әкімінің кубогына арналған көңілді тапқырлар клубы өтеді. 6 қыркүйекте Орал опера классикалық концертін тамашалауға мүмкіндік болса, 7 қыркүйекте Жайық аруы сұлулық байқауы қоздырылмақ. Басты концертпен әсем отшашуды қала тұрғындары 8 қыркүйекте Петр Атаян атындағы алаңда тамашалай алады. Концерттік бағдарлама Петр Атаян атындағы алаңда өтеді. Сағат 20:00-де басталады. Қазақстан эстрадасының жұлдыздары қатысуымен өтетін концертті тамашалауға шақырамыз. Соңы мерекелік отшашуға жалғасады. Кештің жүргізушісі театр және кино әртісі Тәуекел Мүсілім. Театрланған көріністердің ұйымдастыруымен режиссерлар жұмыстануда. Бұдан өзге Айдана Меденова мен Олжас Абай сынды танымал эстрада жұлдыздары да кешіміздің қонағы болады. Сондай-ақ 7 қыркүйекте Абай алаңында жастарға арналған би кеші өтеді. Бұл күні ауыл шаруашылығы жәрмеңкесі ұйымдастырылып, бекіре балықтарының шабақтары өзенге жіберіледі. Сонымен қатар Тұңғыш президент атындағы алаңда сапалы өнім байқауы өтеді деп жоспарлануда. Ал 15 қыркүйекте қайырымдылық жартылай марафоны бастау алмақ. Предполагается круг
Марафонның жалпы ұзындығы 5,5 шақырымды құрайды. Ол шаған жағалауы көшесімен жүріп, Достық даңғылы, Еуразия даңғылы менен қайтадан стадионда мәресіне жетеді. 4 старт бойынша жарыс жүргізіледі. Оның біріншісі балаларға арналған стадионның ішінде. Және бастау деп аталатын шара 5 шақырымға арналған бір айналымнан тұрады. Екіншісі 10,5 шақырым, ал соңғысы 21 шақырым қашықтыққа арналған. Сонымен қала күніне 20-дан астам мерекелік шара ұйымдастырылады деп жоспарлануда. Бұл мақсатқа 9 миллион теңге жұмсалады. Эльмира Рахмешова, Нұрлан Қонашев, Александр Грабрев, ТДК Қырғайқы, телеарнасы. Урал қаласының РУЖ 71 түзету мекемесінің құрылғанына 160 жыл толды. Осы орайда әскери құрам жастар мәдениет үйінде мерекелік шара ұйымдастырып, сала ардагерлеріне құрмет көрсетті. Толығырақ алдағы бейне қатарда. Жазаны өтеудің жеңілдетілген жағдайларында сотталғандардың шектеулері барынша төмен болып табылады. Осындай қауіпсіздікті барынша жолға қойған жоғарғы мекемелердің бірі Батыс Қазақстан облысы бойынша РУ 71 мекемесі. Қос ғасырға жуық уақыттан бері мекеме өз жұмысын тиянақты, жоғарғы жауапкершілікпен атқарып келеді. Қазіргі таңда өзгерістер өте көп, заңдар өзгеріп жатыр. Қазір қамауда отырған адамдардың жағдайын жақсарту жағында көп жұмыстар атқарылып жатыр. 90-шы жылдарда мыңсы деп отырған, содан кейін түсіп келе жатыр, 500-ге дейін болды, 300-дей болды. Қазіргі таңда уже бір 2-3 жылдан бері 150-ден артық аспайды. Құрылғалы бері темірдей тәртіптен айнымаған сала мамандары бұл жолы аталмыш қағидадан да алыс кетпеді. Мерекеде сала ардагерлеріне құрмет көрсетіліп, әннен шашу шашылды. Мен бүгінгі біздің тергеу изоляторының қызметкерлерінің біріншіде қиын да қызықты жұмыстарында денсаулық тілеймін, ұзақ ғұмыр тілейміз. Біздің жұмысымызды өте қиын, бірақ жақсылық пен махаббат істесең, биік белестерге және қылмыскерлерді де қайтаруға болады деп ойлаймын. Бүгінде мекемеде 130 қызметкер еңбек етеді. Әрине бәріне белгілі, сотталғандар ұзақ мерзім бойы бас бостандығының айыру орындарында болған уақытында әлеуметтік және туысқандық қатынастар алшақтай бастайды. Осыған жол бермеу мақсатында түрлі іс-шаралар ұйымдастырылды. Мәселен, сотталғандар туыстарымен кездесу үшін жүйелі түрде ашық есік күндері ұйымдастырылып келеді. Мұндай шаралардың нәтижесінде жазасын өтеушілер бойларын жаман әдеттен алшақ ұстап, жақсылықтан мол үміт күтеді дейді тәртіп иелері. Айнұр Төлеуғалиқызы, Манарбек Кушалиев, Рустам Жумашев, ТДК 42 телеарнасы. Құрметті көрермендер, кешкі қорытынды жаңалықтар легі осындай болды. Осы және басқа да қызықты жаңалықтарды сіздер www.tdk42.kz сайтынан таба аласыздар. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар. Ауа райының демеушісі Дом Жалюзи дүкені. Дом Жалюзи, біз сіздің терезеңіздің көркін келтіреміз. Мекен жайымыз Урал қаласы Еуразия даңғылы 87, қалалық әскери комиссариатқа қарама қарсы. Телефон 8-7112-26-94-42. Жалюзиді, рол перделерді, мультифактуралы жалюзиді, бамбуктан немесе ағаштан жасалған көлденең жалюзиді, фото жалюзиді, фото баспамен сюжеттің жалюзиді сатамыз және орнатамыз. Керме төбелерді сатамыз және орнатамыз. Күңгірт керме төбелер, сәтен және жылтыр керме төбелер, фото баспасы бар төбелер, төсемнің ені 5,5 метрге дейін.